Күл қоқыстан көз ашпай отырмыз. Осылай деген Шымкенттік тұрғындардың қоқыс тасымалдаушы мекемелерге өкпесі қарағазандай. Айтуларынша аталған мекемелер қызмет бағасын екі есеге көтерген. Алайда міндеттерін дұрыс орындамай отыр. Осының кесірінен тұрмыстық қалдықтар дер кезінде тазаланбай жол бойында үйіліп жатыр екен. Тақырыпта толығырақ тілшіміз жалғастырады. Әне мұсырлар, яқта мұсырлар, яқта бәрі амаятты мұсырлар. Неге амаятты білмейміз? Жеке сектордағы қоқыстың тазаланбағанына 10 шақты күн болған. Көшеде шашылған тұрмыстық қалдықтан аяқ алып жүру мүмкін емес. Ал тазалыққа жауапты компания тарифті жиі көтереді екен. Мысалы, былтыр әр отбасы қоқыс шығарғаны үшін 1000 теңге төлесе, қазір ай сайынғы төлем 1800 теңгеге жеткен. Бір апталап, екі апталап жата береді қоқыстар ше. Алмайды, ақшасын төлеп жатырмыз, өсіп жатыр, соғылым алмайды. Мысалы, мына жердің бәрі шаң, мына бұрыштардың бәрі, мына мұсырдың бәрі алынбаған. Істер жаман қатысады, әркім әртүрлі тастайды. Біреу өлексе тастайды, анау тастайды, ол үші бет жабық болса мен ол желменен шашырайды, короче, сондай одан сайын құрт жүреді көшені. Шымкентте тұрмыстық қалдықты қоқыс полигонын атасыйтын 10 компания жұмыс істейді. Олар күніне 700 тоннаға дейін қоқыс шығарады. Мердігер мен тұрғындар жеке келісім шарт жасайтындықтан қоқыс тасымалдайтын компанияларға құзыретіміз жүрмейді, дейді жергілікті әкімдік. Согласие бойынша 4 қапшық пен 6 қапшықтың арасында. Бірақ жаз айында қазір әр үй енді қарбы жейді, не жейді, көп шыққаннан кейін 7-8. Ол не үшін айтып отырмын, себебі мысалы, бір машина мусоровоз 10 көшеден толатын болса, қазір жаз айында 5 көшеден толып қалатырды. Содан кейін график үлгермей жатыр ол мердігер мекемелер. Одан бөлек тағы да жаңағы газдың вопросы да бар. Газ тапшылығы болғаннан кейін очередьте тұрып қалады, уақыт алады. Сонымен қатар Ынтымақ шағын ауданындағы жеке тұрғын үйелері қызмет көрсетуші компанияға 30 миллион теңге қарыз болған. Бұл да мәселенің ушығуына әсер етпей қоймапты. Әзірге қолымыздан келері үлкен үйіндіге айналған қоқыс аймақтарын сіз қызметкерлерімен бірге тексеру, арнайы сынамалар алу арқылы тазалыққа жауапты мекемеге айыппұл салу, дейді әкімдіктегілер. Назым Қайратқызы, Нұрболат Әмір, Түркістан 24.